Көктем келіп, күн жылынысымен ерген қар суы тұрғындарды әбігерге салуда. Бір тәуліктің ішінде коммуналдық қызметке 50-ден астам хабарлама келіп түскен. Әсіресе Деркөл екінші жұмысшы Жұлдыз мөлтекаудандары қарғын судың қоршауында қалып қойған. Арна тілшілері сол аумақтарда болып, тасқынмен күрес шаралары қалай жүріп жатқанын көріп қайтты. Бұл екінші жұмысшы аудандағы жағдай. Ерген қар суы мұндағы жұртты әбден састырды. Көшелер мый батпақ, салдарынан қатынас қиындаған. Қарғын суды аулаға кіргізбес үшін тұрғындар өз беттерін шамалдауда. 10 жылдан бері анараға барлық топырақты төгіп-төгіп, бермен арата келмесін деп мені көрдім де, өзімше былтыр істеттім, жалдайым қайта-қайта, чтобы су кіріп кетпесін деп. Мұны центрда тұрмыз ғой, шын айтқанда. Осы уақытқа дейін қала аумағынан 25 мың текше метр су сорылыпты. Мамандар күн түн демей жұмыс істеп жатырмыз дейді. Алайда ағын судың беті қайтар емес. 52 звонок бұл. Тұрғындар көп хабарласып жатыр. Бүгін 52 хабарлама келіп түсті. Техникаларды жіберіп жатырмыз. Әсіресе Жұлдыз, Деркөл аудандарында су көп жиналды. Ал Зачаган кентінде жағдай жылдағыдан тұрақты көрінеді. Қазір мұнда 20 шақырымдай арық жүйесі орнатылған. Оны тазарту үшін коммуналды мекеме қызметкерлеріне еріктілер мен сарбаздар көмекке келген. Осылайша үй-жайлар көктемгі тасқыннан аман қалуда. Біз білесіздер, наурыз айының аяғынан бастап қар еріп бастады. Содан бері кентімізде Зачаган кенті әкім аппаратында кезекшілік 24 сағат жұмыс жасап отыр. Онда түскен өтініштердің 47 өтініш түсті, соның 35-і бүгін таңда қаралып, қалғандары бойынша жұмыстанудамыз. Қызыл судың екпіні әсіресе ПДП 2 ауданы аумағында қатты. Ерген қар суы кішігірім көлге айналған. Одан адам тұрмақ техниканың өзі әрең өтеді. Тіпті кейбір ата-аналар маңдағы мектепке балаларын өздері жетектеп апарып жүр. Бірінші курс студенті Сержан Сайын үшін де колледжге қатынау мұң болыпты. Бүгінде таңертең папа алып келеді. Ауыстырамын, автобусқа мініп кетемін. Сүйтіп кеткенде балдар ағып кетеді, кері осылай сөйлем. Етік тасып жүру қиын, просто сумка сыймайды. Ауа райын болжаушылардың мәліметіне сүйенсек, алдағы уақытта күн жылынып, көктем лебі сезіледі. Демек, қарғын судан әлі қауіп бар. Қаланы қар суынан тазарту шаралары жалғасады. Мамандар тұрғындардың қауіпсіздігі үшін 52-80-98 нөмірі тәулік бойы жұмыс істейтінін де ескертеді. Назерке Тоғжан, Нұрлан Идиров, Эльдар Аюпов, Ақжайық арнасы.